Республикалық референдумның нақты нәтижелері белгілі болды. Орталық референдум комиссиясының ақпараты бойынша бүкіл халықтық дауыс беруге 8 миллионға жуық азамат немесе референдумға қатысу құқығы бар адамдар санының 68,5% қатысқан. Осылай республикалық референдум туралы конституциялық заңның 31-ші бабына сәйкес референдум өткізілді деп есептеледі. Елдің барлық көңілдеріне, өңірлерінде дауыс беруге қатысқан азаматтардың 77,18%, немесе 6,163,516 адам конституциялық түзетулерді жақтап дауыс берді. Бұл 17 аймақтың әр қайсысында абсолютті көпшілікті құрағанын атап көрсетемін. Конституциялық түзетулерге қарсы дауыс берген азаматтардың саны дауыс беруге қатысқандардың 18,166% құрады, немесе 1,490,470 адам.